Kalitimi de aldım, kuşaklarımı da aldım. Ah, hazır. Verdin mi unuttum az yaktığını? Ha, sonu da unuttum. Bak gel kendine, cetit. İşte unutmadın mı? Hey, canarmaya kalkışa versin. Ah, hazır. Versin. Bari yandan o, kütüp durgan adamlarından yat bula dendi. Sonda da bir demeye cetispey durmağın. Nayı cibermeyi durgan siyahtıma bir demeye unutkan siyahtıma. Oy, yendi var, oy. Yesine tüskünce kabarlasasın. Barış bir yerden kıyırına git barıtkan joksun koy. Mına turgan talda urgan barasında kelesin. Barın jolun bolsun. Abayla çıkma. Mına turgan talda urgan men joldun bari oydum oydum. Şarşata da adam. Esim çıkarıp. Jolun bolsun. Jaklap barıp kele. Ой. Tuğanın gene. Ha? Akim gün. Akilerim jumusta? Bugün ol kısın tuğan günü edi qoy. Bäse jaña bir deñeni umuttum dep turganda o tuğan günni umut ketken eken qoy. Men qalay umut ketdim deseñiz ha? Yat boldu ha? Gül jaynağan, qala tamasha, munda qaynağan, ömür jaynaşa. Alaqay ansağan, qalağa kettik biz, qalaylar damsanğan, armanğa jettik biz. Bizde endi izdegen, qaladan soraňız, ötkeni biz degen, qalada turamız. Қой. Ағама бір қоңырау шалып құттықтақ пайын туған күнімен. Негізі, таңертең ерте тұрып, бірінші құттықтайын деген мен. Сосын Арманды ояттым. Ал енді сіз қазір телефон шалып бірінші болмақсыз. Ойбай, онда тұрған не бар? Мә, бірінші құттықтағың келсе, сені құттықташ. Мен бірінші құттықтаймын, әкел телефон. Білмеймін. Мен бірінші құттықтайын да? Мен құттықтаймын. Мен құттықтаймын, әкел телефон. Ей, қойыңдаршы, қойыңдаршы. Бұл жерде бар ғой. Birinci kutuktağın adam emes, en jaksı silik silağın adam este kalat. Siz ne silayın de jatır? Bilmeyim o jağın əl. Oylam jatırım. Senderin akelerin kede var o, kızıgı. Men jarayda umutup ketsem, adam özün tuğan günün umutama? Negiz ol, umutkan da dursup oldu. Sizin de umutup ketkeniniz dursup oldu. Kaz tüste geledi o, so gözde uuu, şu etip alınan at çıkıp tozınızı jesayımız. Ya, sol istesek de ot. Күшті ғой? Иә, күшті. Әкелерін кешке келеді. Құдалыққа бір клиент тапсырыс беріп, Талдықорғанға кеткен. Тіпті жақсы. Онда кешке дейін сыйлығымызды алып, барлығымыз үлгіреміз. Ең креативті сыйлықты кім алады екен көреміз әлі. На идея маған ұнап бара жатыр. Мен білемін қандай сыйлық жасайтынымды. Аған атын жазып, керемет торт пісіремін. Айналайын. O zaman da bu zaman kelin eş kaşan da kaynağasının atını atamağın. Sen kalay jazbaşsın sen tortka. Bomay, buna güldüm dastürge say demeydi. Dina, bu söyleye beret. Salt dastürde tort degen söz aytılmağın. Negizi bizden bayağı kazaklar tort jemegen o? Koy, men sabaqqa baratında uaqtın kep qalğan sıyaqtı. Aga, endi üyde ülken özüñiz bolup otursız qoy. Bata beriñiz. Al, koldarını jayındır. Asın, asın, asına, bereke versin basına. Bödenindü jorgalap, kırgauldai korgalap, kıdır gelsin asına. Senin baylıq ötpesin, tanır bergen bereken, tepkilesin, ketpesin. Aumin. Aha, renjimeñiz. Sizdiñ batañız bar emes pe? Jaña jıldağı taq-paqtarğa oksaydı.
Мен де ылғи соны айтам. Фонограмма сияқты жансыз қып айтады. Мысалы, Мейрамбек Беспаев сияқты жүрек пен айтуға болады ғой. Енді отырайын сол батаға аранжировка жасап, арасына милизмдер қосып. Батада ең бастысы ол мағынада. Түсінесің бе? Айтпақшы. Әкемнің туған күніне бір әнші шақырайық та. Осы нағыз тосын сый болады. Қызым ау, көрпеңе қарап көрсілсейш. Әншілердің бір ән айтқаны қанша тұратынын білесіңдер ма? Олар мейрамханаға барып айтады. Ал енді сенің үйіңе келіп ән айтып тұрмайды ғой. Шіркін. Менің мүмкіндігім болса Жеңіс ханды шақырар едім. Ал мен болсам Серік Ибрагим шақырар едім. Күшті. Қала да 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 келемін жаяу тағы да. Сон көлік жоқ жаяу жүретін сияқты. Ал мен жігіттер тобын шақырар едім. Е неме де осы жігіттер, жігіттер. Жігіттерден басқа топ таппадың ба не? Бірдеңесі болды жігіттер. Жігіттерді айтса болды, көз жайнап кетеді осы бір ғой. Ондай болса FM тобын шақырайық. Отырайық сол қарап FM тобына. Жай өлеңдер жақсы ғой. Шақырмай қояйық. Жарайды болды, қойыңдаршы. Келмейтін әншінің әніне таласпай. Ай, бүгін сабаққа баратындар, сабақтарыңа барыңдар. Мен жұмысыма барайын. Сыйлық, сыйлық, сыйлық. Бір есе құйып жүресің. Ана, бұдан кейін жігіттер тобы деп маған айтпашы ондайды, ұқтың ба? Мен де айтпаймын ба осы қыздардан құралған топтарды. Ананы шақырайық, мен шақырайық. Жан, былай тұрш, көріп тұрсың мен телевизор көріп отырмын ғой. Бар шаруаны тындырып тастаған сияқты жатырсың ғой. Осылай таңертеңнен кешке дейін телехикая көріп жата бересің ба? Жұмыс іздемейсің ба? Жан, мен саған үйленер кезде айттым ғой. Асабаның әйел болу ол оңай емес деп. Шыдайсың ба дедім. Асаба да ол арстан сияқты. Өсіп жата береді. Сосын бір сәтте дүр сілкінетті, бір айдың тамағын бірақ табады. Тапсырыс күтіп жатырмын. Арыстан асаба. Сен ұсақ түйек тойлар жүргізетін қарсақ асаба сияқтысың. Тамаша болыпты. Қолдарыңыз алтын екен. Ұлым кешке ән байқауына қатысатын еді. Үлгермей қаламыз ба деп қорқып едім. Көп-көп рахмет сізге. Оқасы жоқ. Ұлыңыз жарыстан озып кетсін. Айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет. Мыналарын алып кіріп тастайын. Ой, саламатсыз ба? Саламатсыздар. Сіз анау кім емессіз бе? Иә. Қыздар, бір көмек керек болып тұр, өтініш. Осы жерде бір тапчан деген мейрамхана бар деп естім. Ініміз екеуміз іздеп жүргенімізге жарты сағат уақыт болды, бір көмектесіп жібересіздер ме табуға? Бұл ауданда екі мейрамхана бар ғой, біреуі тапчан, екіншісі тапчан. Сізге қайсысы керек еді? Маған тапчаны керек. Асханасы жақсы деп естім. Онда былай істейсіз, қазір тура жүресіз де? Былай. Былай. Содан кейін мына жерден үйлердің арасынан жол бар. Солға кетсеңіз тура алдыңызда тұрады көрініп. Ой, рахмет, рахмет. Көп-көп рахмет сіздерге. Нұрлан, сізден бірдеңке сұрасам бола ма екен? Қолтаңба ма? Жоқ, жоқ. Кешке ұлым ән байқауына қатысатын еді. Сіздің жолыңызды берсін. Өзінің болмай тұрғаны араман жасапына костюміне түкіріп бересіз бе? Ой, ма, сол жаңа костюмге қайтып түкіремін ме? Ештеңе етпейді енді, ырым ғой. Ырым ғой, ырым түкіре салыңыз енді. Енді мақұл енді. Тіпей-тіпей. Ұлыңыз күміс көмей әнші болсын. Бәйгенің алдын бермесін. Ойбай ау, мынау тамаша ғой, керемет қой. Сонда мынаны сіз тіктіңіз бе? Айтпаңыз, бұл келіншектің қолы алтын. Жай тіге салғаным ғой әншейін. Жай емес, асығыс тіктім дегенім ғой, тіксе тігеміз ғой. Қазіргі таңда енді бір тігін жете алу қиын болып кетті ғой қазір. Жаңа да костюмдар көресің. Балағынан бастап жағасына дейін ою тігіп тастайды. Бір киіз үй баған адам сияқты жүресің ғой. Енді менде бір үйде костюмнан көп нәрсе жоқ. Соның бір 3-4-еуін алып кеп, сіздің алтын қолдарыңыздан өткізіп алсақ қалай болады екен өзі? Мәкеліңіз көрейік оны бірінші. Енді қазақ шоу-бизнесінде тек қана Қайрат Нұртас қана кен деп жазып алып жүрсін деген заң жоқ шығар. Бізде де арман бар. Асыл тастармен көмкеріп, ЕН деп, Еспанов Нұрлан деп артына жазып алып, қолпырып жүрмейміз ба? Кешіріңіз, Нұреке, сіз кішкене асықпай айтыңызшы, мен әйтпесе қабылдай алмай жатырмын.
Не болды сен үнем мен аңдып жүретін сияқсың. Қабаттасып менімен. Керек едің сен маған. Кәне айтып отырмын ғой, сабақ ертептет, ерте келем деп. Жолай дүкенге соқтым. Әкемнің туған күніне сыйлық алдым. Ерекше сыйлық. Не алдым? Көрсетші айдына. Мына айдан көрсетші. Айдына. Көрсетші кәне не алдым? Көрсетші деймін. Тосын сый. Ой, әкеме тосын сый ол маған көрсетші. Кешке көрсетемін мен саған. Үйдегілердің сыйлығының ішінде ең керемет менікі болатынына сендімін. Ал сен не дайындадың? Ой, мен сенікінен күшті әкеші. Не ол? Бірінші көрсетсін көрсетемін. Артынан көресің. Айдына көрсетші. Айдына. Хей. Тұңғиыққа батып кетіпсің ғой. Тезірек шық, тұншығасың. Жанбек аға, Айдана әкеме күшті сыйлық алған сияқты, қымбат сияқты. Мен не сыйласам болады? Сен де бір қымбат сыйлық аласың ба? Ой, аға оған ақша жоқ қой. Күнде 200 теңге береді. Ол жетпейді ғой. Үнемдей алмайсың ғой. Әрбір адамның бір құпия сақтап жинайтын ақшасы болады екен ғой. Мен сізге бір құпиямды айтайын. Менде ондай ақша жоқ. Ешкімге айтпаңыз. Мен де саған бір құпия айтайын. Жеңгем ажырай. Менде де жоқ ондай ақша. Ой, жүргізетін той болмай қиналып жүрсің аға. Бір күн халық ешқандай той жасамай тоқтап қалды. Таусылып қалса не істейсіз той? Таусылмайды той. Той не таусыла салатын саған мұнай ғой дейсің бе? Таусылмайды. Жарайды аға. Ақшаңыз жоқ болса да менен гөрі ақылыңыз жоқ қой. Не сыйласам болады айтыңызшы. Негізі ең жақсы сыйлық ол өз қолыңмен жасаған сыйлық дейді. Сен де бір нәрсе жаса. О! Неткен пікір, неткен ой. Сіз данышпансыз ғой. Ғұлама ғой менің ағам. Болды, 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 болды. Бүйтіп адамды өтірік мақтап көлгірсуді кімнен үйрендің? Сізден үйрендім аға. Мынау қолдан жасалған сыйлық дегеніңіз мынау керемет екен. Жақсы бір ой екен. Мен кеттім жасауға. Ал жарайды. Ай арманым. Күн өткен сайын сөзшең болып барады. Өскенде өзім сияқты асаба болады ау. Өзі бір сөзі де жүрісі де жылдам жігіт екен. Тез-тез барды да 5-6 костюмін алып келді. Арасынан 3-4-ін таңдап алдым да, жайға жеңін оюлап, жылтыр тастармен көмкеріп беріп едім, мәз болып қалды. Ақшасын төледім айтып тұр. Төледі, төлемегенде. Содан кейін бір костюмінің арқасына не деп жазып бердім. Сөйттім де жылтыратып тастап едім. Ой, одан сайын риза болды. Не? Нұрлан Еспан деген әріптер ғой. Содан кейін кетіп бара жатып айттым маған. Егер той-пой болып жатса, тегін кіріп шығамын. Хабарласыңыз деді. Тура осылай етті маған. Рас па? Рас. Мынандай сахналық киім болған емес деп енді бар ғой. Әбден рахметін жаудырды. Ой жеңеше, сіз де сенгішсіз ау. Әшейін көңіл үшін айта саған шығар. Костюмді оюлап берді деп енді соған бола тегін келіп жүрмейтін шығар. Соны айтам, оның үстіне ақшасын төлепті. Жай сыпайылық үшін айта салған шығар. Иә. Қайдан білейін? Ай, Арман қайда? Қылтимадан. Арамен кесіп, балғамен тарсылдатып бірдеңе жасап жатыр әйтеуір. Ана, әкемнің туған күніне сыйлықты өз қолыммен жасап беремін дейді ғой. Керемет қой. Немене жасап жатыр екен? Білмеймін, ешкімді кіргізбейді, есікті жауып алған. Соған қарағанда бірдеңе жасап жатыр ғой деймін. Әй, кеш болып қалды, әкелеріңнің қалаға келетін уақыты болды. Хабарласып қойсаңдаршы тағы бір рет. Жоқ апа, керегі жоқ. Тосын сый жасаймыз деп келісіп едік қой. Аулаға келген кезде өзі хабарласады сізге. Күләндаш, үйге дүкеннен ештеңе керек емес пе деп. Күләнда ағай, сіз ағамен қалай таныстыңыздар? Айтып беріңізші. Иә, шынымен айтып беріңізші. Әйтпесем, Арман екеміз сұрасақ, қайтесіңдер деп ұрсып тастайсыз. Енді есейдік қой, кішкене біліп жүрек те. Ой, түнгі телехикаяларға дейін әлі уақыт бар ғой. Одан да сіздердің хикаяларыңызды тыңдай тұрайық та, жеңеше. Енді танысқанда сол оқып жүргенде таныстық қой. Ана ағаларың кезінде институт оқыған шығып кетті ғой. Ана жылда біз студенттерді ауыл шаруашылық жұмысына алып баратын. Бір жылы жүзім тердік. О, хикая басталды. Титрлар шығып жатыр. Күні бойы жүзім тереміз. Сонан кейін кешке жиналып алау жағамыз. Әуен, апа, би билеп дегенде. Шегелер қайда? Не? Кішкентай шегелер қайда?
Анау қорапта тұр ғой жуынатын бөлмедегі, қарасаңшы. Сосын? Не айтып атыр едім өзі? Кешкі отырыс, ән би. Ол кезде анау үн жазбалар болатын, романтик дегенін сендер оны білмейсіңдер. Соған билейміз жаңағы жастар. Ағалар негізі өзі биге жоқ. Бір шетте бұртиып тұрады. Соның би биле алмайтынына мына жұрт күнәлі сияқты өзінше. Негізі шынымен де бар ғой. Біздің тұқымда өзі биге жоқпыз ғой біз. Жаңағы тойда отырған кезде, ой, жүріңдер биге шығыңдар, биге шығыңдар деп бәрі биге шығып жатса, біздің туыстардың дастарханы шеті бұзылмай отырады ғой. Қайта мына Динаның туыстары би таңдамайды. Жаңағы дыбыс болса болды, билей береді. Тыныш, айта беріңіз. Бірақ енді әнді жақсы айтатын. Домбыра мен ана қоңыр дауысымен бір әуелетіп жіберген кезде біз тым-тырыс болып тына қалатынбыз. Қойыңыз, менің әкем ән айта ма не? Ой, айтқанда әнді түбін түсіретін. Сол ана жүзім жинап жүргендердің ішінде нөмірі бірінші әнші сенің әкең болатын. Апа, мынанды кішкентай ара қайда? Ей, барш баран жаққа, барш айналайын. Не деген бала мынау өзі? Жылтың-жылтың етіп жарнама қысып бір кино көрсетпей қойдың ғой. Ағамыз әншілік өнермен түсірген екен ғой сізді. Дина, сен де мені бірінші рет көрген кезде менің асабалығыма сынып қалған жоқсың ба? Біз өзі осындай өнермен сындыратын жігіттеріміз. Әсіресе анау Гауқартас деген кинодағы бір ән бар еді ғой. Анау шопыр жігіттің салтанат қайтатын әнші, естеріңде ме? Қандай ән ол? Соны жақсы айтатын. Шопыр жігіт деген қайсы кейіпкер еді? Гауқартас деген қандай кино? Бірден күйіп жатыр ма? Торт! Одан жаңағы Сабатбек маған күнде жүзім сыйлайды. Менің жүзімнен аллергиям бар. Айтайын десем ұялам. Енді оны да түсінуге болады. Айналамыздың бәрі 100 гектарға дейін жүзімнен басқа шөп жоқ. Әлгі жерде. Содан... Жегенше, жегенше. Осы теле хикаяңыз дос жерден доғарамыз ау деймін. А? Сосын артынан айтасыз ба? Сөйтейін ба? Осы отырғанның өзінде бір 5-6 бөлімін көріп бастаған сияқты болып отырмыз ғой. Бұл оқиға келін теле хикаясынан да жай дәмейді екен. Иә. Бірінші курста жүзім жеруді әлі жүрсіз ғой. Бұл ағайынна дастарған бетіне қарау үшін жасаған жоқпыз ғой, бірдеңе жеп отырайық. Тарт қолыңды. Туған күн иесі келмей жатып, сен қалай дастарханды бұзасың? Ой, сен заңдарың бітпейді. Ай, мына әкелерің де қызығы. Бір жөнін айтса болады ғой. Телефоны өшірулі. Өз айтыр аман бекен, а? Уайымдамаңызшы. Ол құдалыққа барған адам жіберетін бе еді? Шай дейді, одан кейін ет келеді, еттен кейін қайтадан шай. О, деген кезде тағы да ет келеді, одан кейін тағы да шай. Сонымен таңда атырып қонып бірақ келетін шығар. Қонған нес? Әрбір апарған клиентінің үйіне қона беретін болса несі қалады байқұстың? Туған күн екен әлі есіне түспеген ау. Әйтпесе хабарласатын еді ғой. Бір естен кетпейтін туған күн болды бұл. Не істейміз сонымен? Құртайыңыз ба? Кенеше, біз барып кішкене жата тұрамыз ғой деймін. Иә. Сағат деген ағым кезде оятасыз ғой, ә? Жүш, шина бар. Жата беріш. Біз енді бір 10 минут күтейік, ә? 10 минут. Ұйықтай тұрайық. Елді мұна көлікпен алыс жолға шықсам, сағат бек атып. Қайда жүрсің? Көлік бұжын қайса-қайса бұжылады, қайса-қайса бұжылады. Не телефонын қоғаты да бітіпті.
İt boldun adı. Kulanda? Hı? Konaqtar yegen bana? Jok. Endi dastarkan jayıp koyupsındır. Sakin. Kalay umutup ketip jürsin. Keşe senin tuğan günün boldu ğoy. Oy be, keşe. Balalar tosın sıy jasayın biz dep dayındalıp. Hakelerin geldi Arman, Aydana. Oy kulanda. Oyapma. Oyapma. Tüngü saat 3:30. Ertün de kopma. Төсөктөрүнө жатса болот нет. Rahmet altınlarım. Özü biz tuğanını atap ötpemedik ki bu türlü eken adam ya. Rahmet. Negizi keşe atap ötü kerek edi. Endi iyiliktin erte keşi jok deydi ğoy. Ya onun üstüne men bu ömürge kelgenimde saat tuğra 12 bolgan eken. Ajem marhum aytıp şeydi ğoy. Tuğra 12'de men engelagan dawısım esilgen ba. Sonuçta keşe gün de tuğan gün, bugün de tuğan gün hesaplanat. Sonra gene etti, buna bir kere adam bulmaydı. Tuğra sakatın tırı 12'den gelen dağız. At sakat pek bulsun da. Kaynağasının yesinin ay tuğa jazı oğa bulmaydı degesin, jazbadım. Bırak sizden kormetinizge pısırdım. Ohay, rahmet dinajan. Mineki, gönderme, nağız kazaktın ibalı, inabatı kelindep dinan ay tuğa buladı. Rahmet, bu lükön bir tosun simbolu. Körmeysiz be, mında. Tuğan kününüz ben kaynağa deyip yazdım. Ooo! Bir arasında da yazdım tümdeki. Bılay karap dursan, bizim din anaytam da, keyingi bakta bılay, Kazak'tın salt dastürlerinin bılay tutanıp jür, he? Tek endi basına oramal taktır almayı jürgönüm, tüsk bala beri, tüsk bala beri. Kütpegen tosın sıyılardın bası gana bu. Akiye? Ya? Мынау менің сыйлығым сізге. Қазақ хандығы жайлы жаңа кітап. Ой, рахмет. Құтты болсын, құтты болсын. Мен тарихты жақсы көретінімді көрдіңдер ме? Қызым да біледі ғой. Ой, кешелі бері көрсетпей жүргенің сол сыйлық па? Әке, ең күшті сыйлық адамның өз қолынан жасалған сыйлық деген сөз бар. Сондықтан да мен өз қолымнан. Оппа, мынаны сыйлайын. Туған күніңіз құтты болсын. Ya. Ya, aslında da. Halbuki bala kesimizde biz özü Karatoy'a yazasap ösüp şeydik koy. Ya sol bir isimye tüsürüp, zaraysın, zaraysın. Al nege kustun uyası? Munda bir men bar mı? Yok, ay mektepte osun gana jasavdı üretet, kalganı jasay almayım. Unadı mı ake? Oy, lan keremet, ayy. Ya. Ya. Jok, anam. Ağaçtan ана орындық жасап берсең де әкең риза болады өйткені баласы қолмен жасап отыр. О, керемет ой келесі туғаныңға. Мына енді менің сыйлығым. Ой, рахмет. Материалдық сыйлық емес, рухани сыйлық болайын деп тұр. О, иә. Мына аға жеңге сіздер кезінде қалада студент болып жүргендегі сол кездерден бір естелік болсын деп мына бір керемет әнді қабыл алыңыздар. Көрікті көлбеті, көгелес көлбеді, мен тұрмын жағада жабырқау. Ай нұры арайлы, айдынға тарайды, сүйіктім келер ме япырмау. Айдын көл сен айтшы, самал жел сен айтшы, жырыма құс болып бошайын. Бір
xabar bir şayım, şakındap kil şayım, lapıldap men galu Şakındap kim şayım, lapıldap men gavuku şayım. Сүйтіп Динаның бір жылы туған күнін ұмытып кеткен. Иә, болады ондай. Арман, жарты торттың бәрін сен жедің ғой? Тағы жатасың, ішің ауырып. Қойшы. Болды. Бүгін айтыспай, тыныш отырыңдаршы. Жесін, жесін, жеп Негізі, сіздің туған күніңізді радиодан құттықтау жіберейін дегенбіз. Бірақ оған қазір радиода қызық болмай қалды ғой. Жоқ, енді ол радиода бәрі қызық қой, бірақ мынаның өзі бір мен үшін күтпеген бір үлкен қуаныш болды. Рахмет. Қайтса ауылда біздің құрдастарымыз анау 65-ші жылдар, 70-ші жылдар жылымызбен ғана айта салатынбыз ғой. Мынау енді керемет болды расында да. Мен ашам. Біреу білмеймін. Біреу шақырып келді ме? Ой, туғаныңды несін айтасыңдар осы кісілерге? Сәке, енді мына биыл туған күніңіздің өзі бастамасы бір ерекше болып жатыр ғой. Жалғасы одан сайын бір керемет болайын деп тұр. Бір кісі сені құттықтағысы келіп тұр. Кім? Бір кісі кім? Сыныптастардан біреу келді ме? Ағайындардан кім? Қыздар ай, қыздар ай боласың шөлдесем. Жарықтың білдер мен сені. Ассалаумағалейкум, Сәке. Нұрлан Еспанов. Ой. Иә. Сағатбек Мырзаханов. Сәке, отыра бер, жайғасыңыз. Сәке, мына туған күнге тек қана жақынандар жиналады деп естідім. Мына өмірде бірін-бірімізді танымасақ та, мен сізді туған күніңізбен құттықтап келіп қалдым. Ой, рахмет, рахмет. Құдайға. Әрші жігітіміз ғой. Нұрлан Еспанов. Иә, иә. Міне, Күләнда ханымның атынан. Ақ жаулығын тастамаған Күләнда ханымның атынан аппақ орамалың деген әнді орындап берсем деп тұрмын. Сіздің құрметіңізге. Рахмет. Аппақ орамалың басыңда сенің, аппақ орамалың тұмар менің, аппақ орамалың табады сәулем, аппақ орамалың жүректің емі. Арнадым мәнімді ер жеткенде, жүректі сағыныш тербеткенде, баулыған қыраның биіктерге, өзіңсің өрлеткенде. Анашым сыйлаған бесік жырын, сол әнмен үйреткен өмір сырын. Сен, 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 құрауай мүсін. Сен, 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 сен мен өттісін. Сен, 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 құрауай мүсін. Сүйгенім үшін асыл күмісім. Қыздар ай, қыздар ай болақсың шөлдесем. Жарықты білермем сендерді көрмесем. Жетер ме теңеуім ай десем, күн десем. Сендерге ешкім жоқ теңесер. Қыздар ай, қыздар ай сендерге не десем. Сендерсіз сұлулық бар десе, сен десем.